Жыл бастан бері облыста Алан саяси клубы жұмыс істейді. Онда елдегі саяси партиялардың жеті өңірлік филиалдарының өкілдері жиналып, аймақтағы өзекті мәселелер жөнінде кеңеседі. Бұл жолғы кеңесте клуб мүшелері инватакси тапшылығы мәселесін талқылады. Тақырыптың шешімі қалай болмақ? Тыңдайық. Алан саяси клубының белсенді ұстанымы азаматтардың мәселелерін құзырлы органдармен бірлесіп шешуге және талқылауға мүмкіндік береді. Ең бастысы оның шешімін табуға атсалысады дейді клуб мүшелері. Мұндай отырыстар күрмеулі тақырыптардың жиналуына қарай өткізіліп тұрады, кейін бірлесіп шешуге атсалысады. Ғаламтар бойынша сұрақ көп. Сонда тұрғын үй коммуналдық шаруашылыққа қатысты. Саяси клуб алдағы уақытта біздің облысқа қатысты барлық өзекті мәселелерді қарастыратын болады. Бұл ретте барлық саяси партиялар әрқашан белсенділік танытады. Алдағы уақытта да өңір игілігі үшін жемісті жұмыс істейтін боламыз. Саяси клубтың басты міндеттерінің бірі мүмкіндігі шектеулі жандардың мүдделерін қорғау. Сондықтан отырыста инватакси тапшылығы туралы мәселе күн тәртібіне қойылды. Бүгінгі таңда облыста мұндай 11 автомобиль бар. Өскеменде үшеу ғана. Оған қоса мамандар атап өткенде техниканың түгелдерлік тозығы жеткен. Жаңартуды қажет етеді. Инватакси қызметі әлеуметтік порталда тіркелген мемлекеттік тапсырыс арқылы жүзеге асырылады. Бүгінгі күнде осы бізде Шығыс Қазақстан облысы бойынша 28 мыңнан астам мүгедектігі бар жандар бар. Оның ішінде бірінші, екінші топтағы мүгедектігі бар адамдар осы инватакси қызметіне мұқтаж адамдар. Енді бүгінгі күні осы қызметтер бізде әлеуметтік порталда тіркелген әлеуметтік мемлекеттік тапсырыс арқылы бізде жүзеге асырылады. Қазір өңірде мүгедектігі бар адамдарға Өскемен Асар жобасының автоволонтерлары жақсы қолдау көрсетуде. Отырыстың қорытындысында саяси клуб мүшелері халықаралық тәжірибені ескеріп, көрші облыстардағы әріптестердің қызметін зерделеу туралы ұсыныс айтты. Жұдырықтай жұмылып, инватакси қызметін сапалы ету бірінші міндет. Фатима Тілханқызы, Данияр Қайратұлы, Яна Мумлева, Мирас Хатұлы, Алтай, ақпарат.